Сәлеметсіздер ме 6 сынып оқушылары? Бүгін біз 6 сынып бойынша 101 беттегі Reading a Map тақырыбы бойынша тақырыптарын өтетін боламыз. Видеоны бастамас бұрын арнаға тіркеліп алыңыздар. Сабағымызды бастайық. Exercise 1. Check the meaning of the words and match them with symbols 1 to 6. Read and listen to the text and check your answers. Бұл жерде тыңдалым, тыңдап отырып, 1-ден 6-ға дейінгі таңбаланған манағы суреттерді қорапшаның ішіндегі сөздермен сәйкестендіріңіздер дейді. Оны тыңдауымыз керек әуелі. Бірақ мен былай көрсете беремін. Бірінші суретте the first picture river, өзен, the second picture road, екінші манағы не? Жол деген, екінші қызыл сызықтағы жол деген белгі. Үшінші сурет бойынша hill, төбе. Төртінші сурет бойынша railway, темір жол. Бесінші сурет бойынша forest, орман. Алтыншы сурет бойынша pass, жол деген, ол да. Міне. Exercise to read the text again or what other symbols on a map. Мәтінді қайталап оқыңыздар дейді. Мына жерде мәтінді мана тыңдаттық сіздерге. Тыңдалым бойынша тыңдауларыңыз керек. Сол мәтінді енді сіздер оқуларыңыз керек. Яғни мәтінді оқып берейін. Maps, карталар. A map is a representation of a place. It's got a scale and a legend. A scale of 1000 means that 1 centimeter on the map equal 100,000 centimeters or 1 kilometer in the place. There are some symbols in the legend. An area with green trees is a forest and a blue line is a river. A black dotted line is a pass. There is a small black triangle and a number for a hill. The number, for example, 279 means that the hill is 279 meters high. Red lines are roads, and a railway is a black line with smaller lines on it. A black circle on a railway is a train station. A red area is a city or town. Next to the red area is the name of the city. Бұл жерде карталар дейді. Картада қандай белгілер бар дейді мына жерде сұрақта. Соны аударып отырып қарайық. Карта бұл жердің бейнесі, оның масштабы және манағыдай аңызы бар дейді. Оның 1-ден 100.000-ға дейінгі масштабы, картадағы 1 сантиметр сол жердегі 100.000 сантиметрге немесе 1 километрге тең екенін білдіреді дейді. Аңызда кейбір белгілер бар. Ағаштары жасыл желекке оранған аумақ орман, көгілдір сызық өзен, қара нүктелі сызық бұл жол, кішкентай қара үшбұрыш және төбеге арналған сан бар дейді. Сан мысалы 279 ол төбенің биіктігі. 279 деген мана метрді білдіреді. 279 метр екенін білдіреді мына жерде 3-ші суреттегі бойынша. Қызыл сызықтар бұл жолдар. Қызыл сызықтар red lines. Ал темір жол бұл кішірек сызықтары бар, қара сызық. Темір жолдағы қара шеңбер вокзал. Қызыл аймақ қала немесе елді мекен. Қызыл аймақтың қасында қаланың аты жазылған. Осылай. Next exercise, мына жерде 3-ші жаттығу. Look at map A and choose the correct words. 3-ші жаттығу бойынша картаға қараңыздар дейді. Және дұрыс сөздерді таңдаңыздар дейді. Мына жерден 3-ші жаттығу бойынша былай көрсетейін сіздерге. The scale is, мынан қайсысы болады, 150,000. There are a lot of passes on this map, and there is one hill. It is
156 meters high. There is also a big road and a train station on the map. Так, бұл жердегі масштаб 1-ден 50 мың, иә? Бұл картада көптеген манағы пәс жолдар бар дейді, иә? Және бір hill, және төбе бар дейді. Оның биіктігі 156 метр. Сондай-ақ картада үлкен town road деп берген, road қолдандық, үлкен жол және темір жол вокзалы бар дейді. Карта бойынша айтып жатырмыз. Exercise 4, төртінші жаттығу бойынша look at map B and answer the questions. Енді мына B картасы бойынша жасаңыз, қараңыздар дейді. Және сұраққа жауап беріңіздер деген. What is the scale of the map? Картаның масштабы қандай? 150,000. How many hills are there on this map? Бұл картада қанша төбе бар дейді? There are 3. 3 төбе бар деген, иә? How high are they? Олардың биіктігі қанша? 185 meters, 220 meters and 236 meters. How many forests are there? Картада жолдар бар ма дейді? How many forests? Қанша орман бар дейді, иә? Қанша орман бар? Төртінші, there are 2. 2 орман бар екен. Мына карта бойынша картадан қарайсыздар. Арғарай, 5-ші, are there any roads on the map? Картада жолдар бар ма дейді? Yes, there are, бар. Так, is there a railway? Так, 6-шы, is there a railway? Так, бұл жерде алтыны басылмай кетіпті. Темір жолдар бар ма дейді? Темір жолдар мына жерде бар ма? Темір жолдардың суреті қандай болды? Мынандай сықшалар, да? Яғни бар. Yes, there are болады, иә? Так, 7-ші, are there any paths on the map? Картада жолдар бар ма дейді? Картада жолдар бар ма? Яғни, біз жолдарды қайсысымен белгіледік? Нүктемен белгіленген, иә? Так, картадан біз жол көріп тұрған жоқпыз. No, there aren't болады, иә? No, there aren't. 8-ші, is there a city on the map? What is called? Картада қала бар ма? Ол қалай аталады дейді. Картада қала бар ма? Көріп тұрмыз ба? Бар екен, иә? Ремблей деген қала бар екен. Yes, Ремблей деп жазайық. Енді арғарай, exercise 5, 5-ші жаттығуда walk in pairs and draw a map of a place you know or an imaginary place, then work with another pair and answer the question in exercise 4 about your maps дейді. Бұл жұптық жұмыс, яғни қасыңыздағы көршіңізбен бірге жұмыс жасайсыз. Өзіңіздің білетін бір жерді елестетіп, соның картасын сызып, сол бойынша сол карта бойынша сұрақтарға жауап бересіздер дейді. Мынандай қылып карта сызып өздеріңіз, сосын мынандай етіп осы сұрақ бойынша басқаша етіп сұрақ қойып бір-бірлеріңізге жауап берулеріңізге болады. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Видеоға лайк басып, видео арнаға тіркеліп, қоңырауша белгісін басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар, келесі сабақта кездескенше.